UFC Fight Night 184 немесе UFC Vegas 18 кештің орталық жекпе-жегінде ауыр салмақтағы ресейлік Александр Волков пен нидерландылық Алистар Оверим кездесті. Бой титулды емес. Кім жеңді? Волков техникалық нокаутпен. Оверим жасарын жасап тастаған. Демалу керек оған, деп жатыр көпшілік. Оверимнің жасы келгенде шығар бәлкім. Аралас жекпе-жектегі рекорды 67 бой, 46-сы жеңіс. Оның 24-і нокаутпен және 19 жеңіліс. ММА және кикбоксингтің 3 бірдей титулын бір мезгілде бағындырылған тарихтағы жалғыз спортшы. Strikeforce'тың ауыр салмақтағы экс-чемпионы. Бұл жетістікке жетуіне не себеп болған білесіз бе? Оның рационындағы қазақи тағамдар. Ол жылқы етін жиі тұтынатындығын кезінде бірнеше сұхбаттарында айтқан болатын. Did you eat horse meat too? You don't like that? Волков Оверимді екінші таймның 3-ші минутында октагонда сұлатты. Өзінің тамаша хукымен голландиялықтың мұрнын сындырды. Өкінішке орай енді Алистар кем дегенде 2 ай октагонға шыға алмайды. Қаттырақ ұрғылап жібердім. Бұл жолы қолменен емес. Волков бұл жеңісінен соң ауыр салмақтылардың рейтингінде 5-ші орынға көтерілді. Ал Оверим тиісінше 6-ші орынға түсіп қалды. Орын алмастыр. Ал UFC-дің салмақ категорияларынан тыс жалпылама рейтингінде өзгерістер бола қоймады. Алғашқы үштіктің көшін жеңіл салмақтағы чемпион Хабиб Нурмагомедов бастап тұр. Екінші орында жартылай ауыр салмақтағы белбеудің иесі Джон Джонс орналасқан. Одан соң орта салмақтағы үздік Исраэль Адесаня. Осылайша Волков аралас жекпе-жектегі өзінің 41-ші бойын өткізді. Жеңістер саны 33, жеңілісі 8. Оған титулды бойға шығатын уақыт келген секілді. Басты жекпе-жекке қарағанда главный бой драйвқа толы өтті. Октагонға жеңілірек салмақтың 2-ші және 4-ші нөмірлі өкілдер шықты. Кори Сенхаген, Фрэнки Эдгарға қарсы. Айта кетейік, бұл салмақтың белдігі Петр Янға тиесілі. Және қай жеңгені тиісінше ресейлікпен титулды бойға шықпақ. Сенхаген өзінің ұшқыш тізесімен бұл мақсатты орындай алды. Ал оған бұл үшін 28 секунд жеткілікті болды. Біз сенімді түрде айта аламыз. Жылдың ең үздік нокаутын тамашалады. Оған дейін қашан ақпан айында жылдың ең үздік нокаутын тамашалап үлгерді. Әлбетте, есіңізде жоқ. Сонымен UFC Fight Night 184 турнирінің гонорарын жарияласа. Алистар Оверим 415 мың ақш долларын иеленсе, Фрэнки Эдгар 270 мың доллар, Александр Волков 225 мың, ал Кори Сенхаген 221 мың доллар еншіледі. Енді алда бізді UFC 258 күтіп тұр. 13 ақпан күні Лас-Вегаста өтеді. Басты кездесу жартылай орта салмақтағы титулды жекпе-жек. Яғни UFC-дің дәл қазіргі сәттегі чемпионы нигериялық Кануар, америкалық Камару Усман және титулға үміткер рейтингте бірінші тұрған бразилиялық Гилберт Бьорнс. Кім жеңеді деп ойлайсыз? Пікірді комментке қалдырайық. Кел бері, қолыңды созмаған еңбектен тербеле, билесін көзгелер бұл битпен сөз берем, ақталат маңдай тетерлеткен еңбектеп. Кел бері, қолыңды созмаған еңбектен тербеле, билесін көзгелер бұл битпен сөз берем.